Кешкі Ақтау, теңіз жағасы, керемет. Арғы түбі ақын қыз, халқына жақын қыз, бүкіл қазақтың қыздарын, келіншектерін артынан ертіп тәрбиелеп жүрген қыз. Қош келдің қасиетті жерге, Бекет атаның еліне, мынау Маңғыстаудың жүрегі Ақшаңқан қала Ақтауға. Менің бүкіл қуанышыма келіп, қуанышыма ортақтасатын Тамараны бір қуантып, шоқ қылайын деп шықтым ғой. Қымбатты маңғыстаулықтар, тойларыңыз құтты болсын. Бір өлең оқып берейін ба? Менің ақындығымды сағынған ағайындарға, өр намысты адай деген халықтың мен әу бастан тарихына қанықпын. Ғашық болмай кетпес едің, Каспийдің ғажайыбын көрер болсаң, барып кім, бабаларым тастап кеткен мұрадай, Маңғыстауға бүйрек құрғыр бұрадай, қара алтындай байлығыңның иесі, бай ұлының кенжесі еді бұл адай. Батырлықтың мұнарасын орнатқан, беу Маңғыстау, алталашқа бол мақтан, алтын құрсақ анасың сен Әбіш пен Светқали, сабырларды толғатқан. Қыраным ау түспейтұғын қиядан, сен дегенде көңіл шіркін жиялаң, Қашағанның ордасына бас сұқсам, ақынмын деп айтуға да ұялам. Қай кезде де алды болып бәрінің, сөнбесінші жүректегі жалының, асқақтай бер жеті қайқы жырлаған, сегіз арыс адай деген алыбым. Қаттырақ қол соғыңыздар, Айнұр Тұрсынбаева. Қол соғамыз. Дауыстарыңыз естілмейді. Ардақты ағайын, жиылған жұрт, рекорд қалай болды? Дауыстарыңыз естілмейді. Рекорд қалай болды? Керемет.